жедел хабар. Ассалаумағалейкум арнамыздың құрметті көрермендері. Егер сізді елімізде болып жатқан ең соңғы оқиғалар қызықтырса, онда арнамызға тіркеліп, видео астындағы бар жоғы бірден лайк түймесін баса кетулеріңізді сұраймыз. Онда біз бастадық. Талдықорған әкімі жансақтау бөліміне түсті. Қала әкімдігі Әсет Масабаевтың ауруханаға түскенін растады. Әкімнің ауруханаға түсуінің жоғары қан қысымы себеп болған. Бірнеше күн бұрын ауруханаға түсті. Жұмыс уақытында қан қысымы көтеріліп, жедел жәрдем көлігі келіп жұмыстан алып кетті. Жансақтау бөлімінен жалпы палатаға ауыстырылды. Қазір жағдайы бір қалыпты делінген әкімдік хабарламасында. Айта кетейік, Әсет Масабаев Талдықорған қаласын 2022 жылдың 4-ші наурызынан бері басқарып келеді. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеле өтіңіздер. Сау саламат болыңыздар.